Ей, ешқашан бір бірімізді тастамай, бауыр емес, өйстіп күшті болып бірге Дұрыс жүрейік. айтасың, дұрыс айтасың. Тоқташы, анау не, алқаш па? Е, саспаңдар, нормально, жаңа біргеміз деп айттық қой. Ух, блядь, наебщик. Жаңа ғана бір біріміз тастамаймыз деп жатырық қой. Қорқып кеттік қой енді просто. Енді не істейміз? Хотя бы планың бар ма енді? Немене бүйте бересің? Айттым ғой, кидала деп. Білдің ғой. Алатау, Телепас, Колыма, Вигвам. Қазақтың ырымдары. Ей, сыпырғыштың басын жоғары көтеруге болмайды. Неге? Жаман болады. Жағың таянбай отыр. Неге? Жаман болады. Е, Саба! Ей, ысқырма, жаман болады. Е, бала, шай ішесің ба? Таңдайыңды қақпа, жаман болады. Қасқыр ау дейді. Ұлыма, ей! Есікті керме. Табалдырықта тұрма. Кеш ортасында ұйықтама. Қолың төбеге қойма. Бумага берші! Ей, туалетте сөйлеуге болмайды. Енді не істеймін енді? Ей, тізеңді құшақтама. Ей, ішпе суды. Неге? Просто салқын. Бетіңді баспа. Үфлеме. Үфлеме. Алатау, Телепас, Колыма, Вигвам. Шетелде жүріп құжаттарды да жоғалттым, бір жағынан қарным да ашып кетті. Ей, сен бізге ақшаларды бер, әйтпесе атып түсіремін. Атам десеңдер, атыңдар, өзім и так қарным ашып тұр, өлейін деп тұрмын өзім. Екеуіне қара маска киіп аласыңдар. Ақшаларды шығар, есәләң. Қарным ашып тұр, тамақ беріңдер, сосын атыңдар сосын. Түсінсем бұйырмасын, сайтан алғыр, не дейсің? Қарным ашып тұр, ағылшынша қалай болады ол? Қарным ашып тұр. Қарным ашып тұр. I Ақшаларды don't шығар. understand you. I don't understand you. I don't understand you. Сайтан алғыр. Oh my God. Құдайым ау. Қарным ашып тұр. Алатау, Телепас, Колыма, Вигвам. Я, бала, сабағың қалай? Қаншаға шығып жатсың сабағыңды? Екіге шығып жатырмын. Неменеге мәз болыпсың? Неменеге мәз болыпсың? Қанша сабақтан екіге шықтың? Екі сабақтан. Ой, жиналыс қашан енді? Екінші күні. Ой, масқара бітірдің ау. Уақыт нешеде? Екіде сағат. Ойбай, екіден басқа сан бар ма? Я, ұрған жоқпын ба же? Әдет болып кетті просто. Я, ана класстың фондынан қанша жинап жатыр? 2000-нан. Ойбай! Ей, қумай, ей. Ұбт-ың қалай болып жатыр? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Өскенде кім боласың енді? Блогер. Ойбай! Братан, сен кімсің вообще, маған ұрыса бересің? Танымаймын ғой мен сені. Электрик па өзің шақырдым, қай жерде жөндеу керек? Жөндесе ана жерден де. Өзім ашуланып келдім. Білемін. Короче, брат, 1 марттан бері қызымнан қашып жүрмін ше кәдімгі. Неге қашып жүрсің, Аза? 8 мартта енді бүгін. Подаркасын берсең, родной. Мә, братан, просто ақша жоқ. Азамат, Келе жатыр уже, братан. Азамат. Аза қайда? Аза. Бірдеңе істеші, жоқ деші мені. Аза жоқ. Артыңда кім тұр? Азамат жынды болып қалды, ойлашы. Прикинь. Азамат өзін мысық сезініп жүр. Аза шынымен есін жоғалтып алды, ренжіме. Енді не істейміз? Енді не істегенде, сен қайта бер болды үйіңе. Өзі ем қабылдап жатыр, уайымдама. Өзің қарайсың ғой онда, иә? Болды, болды, уайымдамай қайта бер, өзім қараймын. Аза, Кетті ма? Кетті, Аза. Құтылды ғой. Родной, сен де пысықсың, базар жоқ. Насыбайдікі ма не? М? Ра-па-па-па-ра-па-ра-па.